Армысыздар, эфирде Шарына жаңалықтары, студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Бағдарламамыздың бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Бағдарламаның бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Тенгри авто автосалоны Шығыс Қазақстан облысы бойынша Hyundai және Subaru маркаларының ресми дилері. Hyundai автокөліктері еуропалық сапа мен жоғары деңгейлі жайлылықтың белгісі. Hyundai автокөлігін Hyundai Finance бағдарламасымен төмен пайыздық мөлшерлемемен сатып алуға болады. Subaru автокөліктері бұл жапондық құрылым, тұрақты толық жетек, EyeSight көлік жүргізушісіне көмек жүйесі мен қауіпсіздік жүйесінің комплексі. Subaru автокөліктеріне 2 миллион 40 мың 300 теңгеге дейін жәрдемақы. Көлігіңізді ауыстыратын уақыт келді ме? Трейдинг бағдарламасымен өзіңіздің ескі көлігіңізді жаңаға ауыстырыңыз. Мекенжайы: Өскемен қаласы, Сәтбаев даңғылы 62-3. Телефон нөмірі 8-7232-203-302. Семей орталық саябағын қалпына келтіру мәселесі әлде өзекті болып қалуда. Осыған орай бүгін қоғамдық кеңес мүшелері жиын өткізді. Семей қаласының орталық мәдени және демалыс саябағы қала тұрғындары үшін әрдайым ең сүйікті демалыс орны болып қала бермек. Биылғы көктемде демалыс аймағын қайта құру жұмыстары өтетіні белгілі болды. Дегенмен жаздың ортасында саябақты жөндеу жұмыстары әлі басталған жоқ. Мы знаем, что город у нас развивается. Қоғамдық кеңес халықтың атынан сөйлейміз. Біз осы қоғамдық кеңес мүшелері мердігерлерге, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне тұрғындардың өтінішін жеткізудеміз. Қаламыздың гүлденіп және көркейіп келе жатқан білеміз. Ертіс жағалауы гүлденуде және орталық саябақ жөнделеді деген хабарды тұрғындар қуана қарсы алды. Дегенмен жұмыс тоқтап қалды. Сол себепті бұл іске жауапкершілікпен қарауларыңызды сұраймыз. На фоне вот этого всего динамики саябақты қайта құру жұмыстарына облыс бюджетінен 1 миллиард теңге қаражат бөлінді. Жоба бойынша бүкіл қала тұрғындары және қонақтары үшін заманауи дизайн және демалыс аймақтары қарастырылған. Балаларға ойын алаңдары мен шахмат алаңдары салынатын паркте, сондай-ақ мерекелік шараларды өткізуге арналған орындарда демалу үшін барлық жағдайлар жасалуда. Парк длительное время, это лет может 30, может не ремонтировался. Өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік сатып алу өте қиын процесс. Заңды тұрғыдан бұл мәселені реттеу біраз уақыт алып қалды. Сол себепті біз мердігерлердің алдында жұмысты жылдамдатуды талап ететін боламыз. Ең бастысы қаржының талан-таражға түспеуін қадағалап отырмыз. Барлығы ойдағыдай болса, қазан айында барлық жұмыстарды бітіреміз деп ойлаймын. Парка, это парк. Айта кетер жай, жоба бойынша паркте табиғи ландшафттың бір бөлігін сақтай отырып, түбегейлі жаңа дизайн қарастыруда. Алайда қала тұрғындары мен қонақтарының барлығы жазғы маусымға арналған ауқымды жоспарларға қарамастан, орталық демалыс алмағынсыз қалды. Ергел Тілеуқұл, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Томхан, ТВК Алтарнасы. Теплокоммунэрго мемлекеттік коммуналдық мекемесі жеке сот орындаушылармен бірлесіп, берешегі бар тұлғаларға рейд өткізді. Қазіргі кезде қаламыз бойынша жылуды пайдаланып, ақшасын төлемей берешек болып отырған адамдар саны өкінішке орай көп. Қыс бітіп, жаздың ортасына келгеніне қарамастан қарыздың жалпы көлемі 286 миллион теңгені құрауда. Оның ішінде 27% берешек заңды тұлғаларда болса, 73% жеке тұлғалар. Осыған байланысты қала әкімдігімен бірлесіп жұмыс тобы құрылып, рейдтік шаралар өтті. На сегодняшний день по городу имеется дебитор. Берешегі бар жеке тұлғалар қарызын төлемегені үшін сотта іс қозғалды. Қазіргі таңда сот шешімі шыққан кезде жылжымалы және жылжымайтын мүлік тұтқындалуы мүмкін. Одан кейін ол азамат Қазақстан Республикасының шығуға тыйым салынуы мүмкін. Тіпті болмаған жағдайда сол тұрғынның үйінің жарығын өшіретін боламыз. По злостным неплательщикам. Бір қызықты жайт, бағанаға атап өткен 27% заңды тұлғалардың көбі кәсібін дөңгелетіп отырған мекемелер. Дегенмен қарыздары миллионнан асып жығылуда. Сол себепті рейд барысында осындай танымал мейрамханалардың біріне жұмыс тобы барып, сот шешімі туралы ескертуді табыстады. Өкінішке орай мейрамхана басшылығы орнынан табылмады, бірақ бұл жауапкершіліктен бәрібір босатпайды. Бүгінгі таңда мына сот орындаушылардың орындауында ГКП Теплокоммунэнергоның пайдасына соттың шешімдері бойынша бірігіп теплокоммунэнергоның бірігіп жаңағы рейдтер жүргізіліп жатыр. Төленбеген жылу бойынша борышкерлер бойынша жалпы өндірілмей жатқан сумалар бойынша бізде енді адамның бірінші табысы ақшалай есе адам жұмыс жасаған жағдайда біз бірінші очередь жаңағы жұмыс орнына пенсиялық арестарына счет қойып, то есть қаржылай жұмыс орнынан 50%-ға дейін зарплаталарынан ұстаймыз. Енді жаңағы жұмыс жасамайтын халық бар, то есть ол кісілердің жаңағы машина, дүние мүліктеріне жылжымалы, жылжымайтын мүліктеріне жаңағындай тыйым салынады.
ондай шектеулерді, ондай шектеулерде де орындамаған жағдайда біз жаңағындай Шығыс Энерготрейд, жаңағы ВКРЕК-ке қаулы бойынша жаңағы айтады ғой принудительно, біз уже жылу бойынша жаңағы электр жүйесін тоқтатуға міндеттейміз. Теплокоммунэнерго мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны тұлғалардың берешек мерзімі 2 айдан асып кеткен жағдайда сотқа шағымдануға мәжбүр болады. Жалпы коммуналдық мекеме өкілдерінің айтуынша, тұрғындар бұрынғыдай емес, қарыздарын қалдырмай төлеуге тырысуда. Ергел Тілеуқол, Сұңқар Тоғымхан, ТВК Алдарнасы. Герцен көшесіндегі үй тұрғындары өз үйінің жанында көшені жөндеу мәселесін шешуге тырысуда. Тұрғындар жолдың жағдайымен және құрылыс қалдықтарының шығарылмайтынына алаңдаушылық білдіруде. Герцен көшесіндегі 52-ші үйдің тұрғындары үйдің алдындағы жолға шағымын білдіруде. Тұрғындар Найманбаев көшесінің осы учаскесі көпқабатты тұрғын үйдің дәл жанындағы жолды құрылысшылар қазып тастағанын жеткізуде. Мына жерде мынау не салынғалы, мына жер қорда болып кетті. Машина көп жүреді, тазалық жоқ. Мынау құм төкті ғой мыналарға. Жаңағыдай қоры борайта тұрады. Асфальт керек сол үшін. Солай ма? Енді мына жерде қоқсып, жан жақтан әкеп тастайды бәрі. Сосын кейін осыраға мусырға мына даладан неше түрлі адамдар кеп әлгі далада жүр ғой панасыздар. Солар кеп жатады осырада. Неше түрлі жасайды мыналарда. Қысқасын айтқанда кіші дәретке дейін отырып жатады келіп. Сұмдық бәрін көреміз енді. Осы дұрыс болмайды, осы жерде бір жақсылық болса, бораған боран міне жаздың күнінде. Жергілікті тұрғындар желілерді қалалық коммуналды қызмет жөндейді деген сенімде, сондықтан тұрғындар жолдың жөнделетініне үміттенеді. Өйткені бұл жерде балабақша сияқты мекемелер орналасқан. Очень много жалоб поступает. Көріп тұрғандарыңыздай осы мәселе бойынша көп шағым түсуде. Өздігімізден бұл мәселені шеше алмаймыз. Қала әкімдігі көмектесіп осы жолды жөндесе екен дейміз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің жылумен қамтамасыз ету бөлімі мамандары учаскеге барып тексеру жүргізді. Нәтижесінде жылу жүйелерінің желілері бұл жерде мүлдем өтпейтіні анықталды. Бұл көшеде жылу желілері жоқ. Теплокоммунэнерго ақпаратына сәйкес, мұнда тек жеке жылу желілері ғана өтеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің құзыретіне кірмейді. Бұл жағдайдың нүктесін жол жөндеу саласының мамандары қойды. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінде көшенің осы бөлімі әзірге жөнделмейтіні хабарланды. Бюджетте әзірге қаражат жоқ, бірақ біз 2020 жылға дейін қаражат табуды жоспарлап отырмыз. Әзірге бұл мүмкін емес. Біз мемлекеттік жеке әріптестік аясында серіктестікке дайын екенімізді айтқым келеді. Әрине, егер олар жауапкершілікті өз мойнына алса, бюджетке күнде қарай берудің қажеті жоқ. Бұл жөндеу жұмыстары талап етілетін қаланың жалғыз бөлігі емес. Қазіргі кезде 19 км жол жөнделді. Қалалық басшылық алдағы уақытта мемлекеттік жеке әріптестік арқылы көшелерді абаттандыру мен жол жөндеу мәселесін шешпек ниетте. Ергел Тілеуқол, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алдарнасы. Естеріңізге сала кетсек, бағдарламамыздың бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Бағдарламаның бас демеушісі Тенгри автокөлік салоны, Hyundai және Subaru Шығыс Қазақстан облысы бойынша ресми дилері. Тенгри авто автосалоны Шығыс Қазақстан облысы бойынша Hyundai және Subaru маркаларының ресми дилері. Hyundai автокөліктері еуропалық сапа мен жоғары деңгейлі жайлылықтың белгісі. Hyundai автокөлігін Hyundai Finance бағдарламасымен төмен пайыздық мөлшерлемемен сатып алуға болады. Subaru автокөліктері бұл жапондық құрылым, тұрақты толық жетек, iSight көлік жүргізушісіне көмек жүйесі мен қауіпсіздік жүйесінің комплексі. Subaru автокөліктеріне 2,040,300 теңге дейін жәрдемақы. Көлігіңізді ауыстыратын уақыт келді ме? Трейдинг бағдарламасымен өзіңіздің ескі көлігіңізді жаңаға ауыстырыңыз. Мекен жайы Өскемен қаласы, Сәтбаев даңғылы 62-3, телефон номері 8-72-32-203-302. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.